Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün Allah'ın mirimin süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanımın tanısu sabahların bastayımız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamzattın yen abzalı. Ол Аллахтың елшісі, бүкіл әлемдерге жіберілген. Ол тек адамдарға емес, жын қауымына да жіберілген. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям пайғамбарлардың ең соңы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям бұл дүниеге пайғамбар ретінде жіберілгеннен кейін ешбір адамға басқа пайғамбардың немесе басқа біреудің ізінен дінді іздеп соның жолымен жүруге болмайды. Өйткені жәннатқа апаратын жол тек пайғамбардың жолы. Және жәннатқа апаратын дін тек бірақ дін ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алып келген ислам діні. Сондықтан да ұлы ғалым болған Ибн Аль-Қайым деген үлкен ғалым кісі болған сол мынандай бір керемет сөздерді айтқан екен. Әрбір адамның бұл дүниемен ақыретте, яғни арғы өмірде бақытты болуы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның басшылығымен, яғни оның алып келген дінімен, ол бізге үйреткен өнегесімен, оның сүннетімен байланысты болғандықтан, сондықтан да кез келген адам, яғни өзіне игілікті тілейтін, бақытты болғысы келген, бұл дүниеде де, ақыретте де бақытты болғысы келген, өзінің жаны үшін құтылуды қалаған, тозақтың отынан құтылуды, бақытсыздықтан құтылуды қалаған адамға оған міндетті түрде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетін оқып үйренуге, оның өмір баянын үйренуге міндетті болады. Өйткені егер адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туралы ешнәрсе білмейтін болса, ол қалай оған ілеседі? Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям айтқан, иә, маған ілескен, маған бағынған адам жәннатқа кіреді. Ал маған бағынбаған, маған ілеспеген адам ол жәннатқа кіргісі келмеген болады, өзі бас тартқан болады. Кез келген адам жәннатқа кіргісі келеді. Және сондықтан да адамдар дейді, осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның өмір баянын, оның алып келген сүннетін, жолын білуге қатысты үш топқа бөлінеді дейді. Біріншісі, азғантаяқ білсек, сол бізге болады дейтіндер. Екіншілері, көп білсек екен дейтіндер. Және үшіншілері, олар махрум болғандар. Еш нәрсе білмейтіндер, және еш нәрсе білгісі келмейтіндер. Ал Алла Тағала бүкіл игілікті беруші. Сондықтан да ол оны, яғни Аллах Тағала, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям туралы білуді қалаған құлына береді. Және Алла Тағала ұлы жомарттықтың иесі. Сондықтан да ақыретпен бұл дүниеде бақытты болғысы келген адам ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям туралы көп білуге тырысу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның өмір баянын біз оқып үйренуден бұрын ең алдымен біз оның жеке тұлғалық сипаттарын білуіміз керек. Яғни біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды барлық адамдардан артық жақсы көруіміз керек. Өзімізден де артық, ата-анамыздан да артық, дұрыс па? Және кез келген адамнан артық жақсы көруіміз керек. Ал біз оны білмейтін болсақ, біз оны қалай жақсы көреміз? Біреуді жақсы көру үшін сен оны білуің керек, оның сипаттарын білуің керек. Сондықтан да біз оның ең алдымен жеке сипаттарын, және оның адамгершілік қасиеттерін, және сонымен қоса оның басшылығын, яғни ол қалай өмір сүрді, адамдарға не бұйырды, соны білуіміз керек. Міне біз енді бүгінгі сабағымызды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің жеке тұлғалық сипаттарын білуден бастаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям ең алдымен біз оның шыққан тегі туралы сөйлейтін боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалямның аты Мухаммад болған. Ол ибн Абдуллах, және Абдуллахтың ұлы, яғни.
İbn Abdülmuttalib. Yani Abdülmuttalib onun atası, ekisinin ekisi. İbn Haşim, yani o onun arğı atası. İbn Abdülmanaf, İbn Kusay, İbn Kilab, İbn Murra, İbn Ka'b, İbn Luvay, İbn Galip, İbn Fihr, İbn Malik, İbn Nadir, İbn Kinane, İbn Huzeyme, İbn Mudrike, İbn İlyas, İbn Mudar, İbn Nizar, İbn Ma'ad, İbn Adnan. Міне сол Аднан пайғамбарымыздың арғы атасы болған Аднан İbrahim aleyhisselam құрбандыққа шалғысы келген İsmail'дің ұрпақтарының бірі болып табылады. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол İbrahim'нің İsmail'дің ұрпағы болғандықтан оның шыққан тегі ең абзал шыққан тектердің бірі болып табылады екен. Bir hadiste Vizantiya'nın patşası Abu Sufyan degen sahaba болған кейін, бірақ ол әлі исламды қабылдамаған кезде ол құрайыштықтардың саудагері болады. Сөйтеді де ол кезде пайғамбарымыз келіп қойған пайғамбар болып, бірақ ол әлі иман келтірмеп еді. Сол кезде ол өзінің керуенімен, сауда керуенімен бірге қайға барады? Римге барады. Константинополь'ға барады. Сол жерде оны Иракли қабылдайды. Қасындағы арабтармен бірге. Сөйтеді де оған сұрақ қояды. Өйткені ол өзінің кітаптарында осы арабтардың ішіне, осы өлкеге, осы заманда пайғамбар келу керек екендігін біледі. Сондықтан да ол одан сұрайды. Көп сұрақ қояды. Ол шыққан тегі қандай? Оның ізінен кедейлер ереді ма, байлар ереді ма, оның сипаттарын сұрайды. Және ең соңында сол Ираклий ол пайғамбар екендігін анық көз жеткізеді. Міне сол Ираклий Рим патшасы Абу Суфиянға қойған сұрақтарының ішінде мен сенен оның шыққан тегі туралы сұрадым. Және сен ол ардақты текке жатады. Бірақ одан алдыңғы барлық елшілер де осындай ардақты топтардан шыққан болатын. Ардақты топ деген, атақты топ деген олар бір мал мүліктері көп болғандығымен емес. Олар ардақты несімен адамдардың арасында абыройға ие болған, мәртебеге ие болған, сый құрметке ие болған, адамдарды басқаратын ардақты кісілер болған. Шыққан тегі осындай болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям ол таңдаулы болған. Аллаһтың таңдаулысы. Араб тілінде ол Мустафа деп айтылады. Мустафа деген сөз, балалар, араб тілінен алған кезде таңдаулы дегенді білдіреді. Яғни пайғамбарымыз Мустафа деп айтады ғой кейде мешітте. Пайғамбарымыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи уассалям. Сол Мустафа деген сөз араб тілінен аударғанда не екен? Таңдаулы. Оны кім таңдады? Аллах таңдады. Бұл туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өзі расында Аллах Кинана руын Исмаилдің ұрпақтарының ішінен таңдап алды. Яғни İbrahim'nің баласы İsmail'дің ұрпақтарының ішінде Кинана деген ру. Сол руды Аллах таңдады. Кейін Кинана руының ішінен ол құрайыштықтарды таңдады. Құрайыштықтар демек, пайғамбардың руы болған, тайпасы болған. Және құрайыштықтардың ішінен Алла тағала Хашим руын таңдап алды. Және сол Хашим руынан мені таңдап алды, деді. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Аллаһтың өзі ең соңғы пайғамбар болуға ең ардақты етіп таңдап алған Аллаһтың ардақтысы Мустафа екен. Ал енді балалар, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның есімдерімен, аттарымен танысатын боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бірнеше аттары бар. Олар мысалы үшеуден көп, төртеуден де көп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның есімдерінің ерекшелігі әлде бір адамның есімдері оның ешбір мағынасыз есім болуы мүмкін. Яғни ол немесе мағынасы болса да әлде бір сипатқа нұсқамайтын болуы мүмкін.
мысалы алатын болсақ, бірақ нұсқау да мүмкін. Мысалы алатын болсақ, қазақта жомарт деген ат бар. Ол жомарт деген ат неге нұсқап тұр? Жомарттыққа нұсқап тұр. Яғни сол жомарттың атын қойған кезде ата анасы сол баланың жомарт болсын болашақта деп жақсылыққа не істеп үміттеніп сөйтіп қойған болуы мүмкін. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, бірақ сол бала жомарт болуы да мүмкін, жомарт болмауы да мүмкін. Өйткені ол қарапайым адам. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есімдерінің барлығы оның шынайы сипаттарына нұсқайтын болған. Түсінікті ғой, иә? Мысалы қазір соны мысалдарда көреміз. Мысалы алатын болсақ, Мухаммад деген оның өзінің есімі. Оның ең атақты есімі. Ол есіммен ол одан алдыңғы Мусаға түскен Таурат кітабында дәл солай аталған. Яғни сенен кейін белгілі бір замандарда Мухаммад атты елші келеді. Пайғамбар келеді деп сипатталған. Және осы есімнің мағынасы көптеген мақтаулы сипаттарға ие деген. Өйткені Мухаммад деген сөз мақтаулы. Яғни қандай мақтаулы? Көптеген мақтаулы сипаттармен мақтаулы. Әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шынында да Аллаһтың алдында мақтаулы. Періштелердің алдында мақтаулы. Адамдардың ішіндегі ең мақтаулы сипаттармен сипатталған адам. Ол ең жомарт адам болған. Ол ең ер жүрек адам болған. Ол ең жұмсақ адам болған. Ол ең ізгі адам болған. Ол ең тақва адам болған. Яғни қандай мақтаулы сипат болатын болса адам баласындағы, соның ең толық үлгіде, ең кемел үлгіде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда сол сипат болған. Міне Мухаммад деген оның есімі ең мақтаулы сипаттардың иесі деген мағынаны білдіреді екен. Және ол Мухаммад деген сөз ең мақтаулы әрі көптеген мақтаулы сипаттардың иесі деген мағынаны білдіреді. Тағы пайғамбарымыздың тағы бір есімі Ахмад деген есімі болған. Ахмад деген есім ол Мухаммад деген есіммен не келеді? Үндес келеді. Бірақ оның мағынасы Мухаммад деген сөзден кішкене басқалау. Егер Мухаммад ол көптеген мақтаулы сипаттардың иесі деген сипатқа сондай мағынаға нұсқайтын болса, онда Ахмад деген есім ол Аллаһтың жаратылыстарының ішіндегі ең мақтаулысы деген. Түсінікті ма? Яғни Мухаммадтың енді деген есімнің сендер несін білесіңдер? Мағынасын білесіңдер. Ал Ахмад деген не? Онда десе сендер не деп айтасыңдар? Ол жаратылыстардың ішіндегі ең мақтаулысы деген сипат екен. Және оның сол көптеген мақтаулы сипаттарға ие болған үшін аспан мен жердің тұрғындары, періштелер және адамдар мақтайды. Біз әр намаздан бұрын азан айтылғанда жер бетінде Япониядан бастап Филиппинаға дейін алатын болсақ, немесе Аляскаға дейін алатын болсақ, бар жерде мұсылмандар бар. Солардың барлығы намаз уақыты оларға қандай келеді? Бірінен соң кейін бірін, бірінен соң кейін бірін, бірінен соң кейін бірін келіп тұрады. Бір сутканың ішінде елестетіп көріңдерші, барлық жерде сағат сайын, жарты сағат сайын азан айтылады, намаз оқылады, адамдар зікір етеді, Құран оқиды. Солардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға салауат айтады. Осындай сабақтар болып атқан болуы мүмкін басқа жерде. Солардың барлығында кімнің есімі дәріптеліп жатыр? Кімнің есімі мақталып жатыр? Кім мақталып жатыр? Кімге салауат айтылып жатыр? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға. Аллаһ осылай істеп қойды. Оны ең мақтаулы етіп қойды. Оны тек адамдар ғана емес, оны періштелер мақтайды. Сондықтан да оны осы есіммен, Ахмад деген есіммен ол Инжилде келген. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды осы есіммен Иса өзінің қауымына айтқан, менен кейін Ахмад есімді пайғамбар келеді деп, болады деп. Әрі бұл Құранда айтылған. Оның тағы бір есімі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Әл-Мутаваккил деген есім.
Оның бұл есімі неге нұсқайды? Тәуекел деген сөз сендерге белгілі, иә? Тәуекел деген сөз не деген сөз? Тәуекел деген сөз Аллаһқа тәуекел етеміз дейміз, иә? Не үшін? Өйткені істеріміздің соңын кімге тапсырып қоямыз? Аллаһқа тапсырып қоямыз. Әлде бір себепті жасаймыз, иә? Мысалы, дұға етеміз. Я Аллаһ, менің папама, мамама шипа бер, мысалы, иә? Ешкімнің мамасы ауырмай-ақ қойсын. Бірақ адам болғаннан кейін кез келген адам ауырады. Немесе әлде бір іс істейміз. Содан кейін бірақ нәтижесі дәл солай болатын, біз күткендей болатын білмейміз ғой. Аллаһтан сұраймыз, соның нәтижесі жақсы болу керек екен. Сосын кімге тапсырып қоямыз нәтижесін? Аллаһқа тапсырып қоямыз. Аллаһтан қалай болса да біз оған разы боламыз. Міне тәуекел сол. Яғни Аллаһ көрсеткен әлде бір дүниелік немесе шариғи себептерді алып, сосын істің нәтижесін Аллаһқа тапсырып қою. Аллаһқа тапсырып қою, Аллаһқа соны сеніп тапсыру. Аллаһқа арқа сүйеу, иә? Соның нәтижесін Аллаһтан күту. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әл-мутаваккил деген есімі ол ең көркем үлгіде, ең кемел үлгіде Аллаһқа тәуекел етуші. Ол бүкіл істерінде Аллаһқа тәуекел ететін. Бүкіл істерінде ол әлде бір істі істеп себебін алып, соның соңын Аллаһқа тапсыратын. Және оның тәуекелі басқа адамдардың ешқайсының тәуекелінде емес еді. Ол ең көркем үлгідегі, ең керемет үлгідегі тәуекел етушілерден еді. Бізде аса жоғары Раббымыздан, Алла Тағаладан бізді пайғамбарымызға ұқсауымызды, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сияқты көркем мінезге ие болуымызды, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сияқты Аллаһ Тағалаға деген ұмтылысымызды арттыруын және одан үлгі өнеге алуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламдай бола алмаймыз. Ешкім бола алмайды. Өйткені оның мінезі, оның сипаттары ең кемел сипаттар еді. Бірақ біз оған ұқсауға не істеуіміз керек? Барынша тырысуымыз керек. Өйткені ол біз үшін өнеге. Өйткені ол біз үшін не? Соған қарап үлгі алатын. Соған қарап өзіміздің жанымызды, өзіміздің іс-әрекеттерімізді, мінез құлқымызды түзеуге тиіс болған ең жақсы адам. Және сол адамға біз қаншалықты көп ұқсасақ, соншалықты біз Аллаһқа сүйікті боламыз. Аллаһқа ұнамды боламыз. Аллаһтың мейіріміне бөленетін боламыз. Аллаһтың разылығына бөленетін боламыз. Сондықтан да аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымызға барынша ұқсауымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханака Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Келесі сабақтарымызда біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның басқа да есімдерімен танысатын боламыз.